Ақтөбеде екі күн қатарынан ашық аспан астында классикалық музыка кеші өтті. Сүйікті қаламызда жаз музыкасы деп аталған концертке жұртшылықтың ықыласы ерекше болды. Қалада көптен бері мұндай шара өткізілмегендіктен классикалық шығармаға сусыған халық Алматыдан келген өнер жұлдыздарының кешін тапжылмай тыңдады. Қазақ халқына мың алғыс стелласының алаңында өткізілген шараға екі күн бойы халық көп жиналды. Танымал опера әншілері симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен жанды дауыста өнер көрсетті. Шараның алғашқы күні қазақ вальсінің королі Шамшы Қалдаяқовтың шығармашылығына арналды. Оркестрге Шамшы Қалдаяқовтың ұлы Мұхтар Қалдаяқов дирижерлік етті. Арнай Алматыдан кеше бүгін осы Ақтөбе халқына осындай ашық аспан астындағы концертімізді ұсынуға, өнерімізді ұсынуға әдейілеп келдік. Концерт өте жақсы, керемет деңгейде өтті. Халықтың ықыласы да, қабылдауы да өте қошеметі де өте жоғары болды. Ал концерттің екінші күні тыңдаушылар әлемдік классикалық музыкамен сусында опера әншілері Қыз Жібек операсындағы шегенің термесін Мұқан Төлебаевтың кестелі орамалында орындап, жұртшылықтың ыстық ықыласына бөленді. Халық деген қуанып, бәрі келіп, қарап, кеше екі сағат отырдық осында. Қандай қыздардың дауысы қандай, биі қандай, жігіттердің биі қандай, қандай киімдері қандай, бәрі де ұнады біздерге. Иә, қатты ұнады. Осы шараның арқасында халықтың көңілі отырып қалды. Және жүзжылдық халық банктің осы праздникіне барлығы келіп, бас қосып жатыр. Шараның өтуіне ұйытқы болған халық кеш аясында ерекше акция өткізді. Яғни тұрғындар банк қосымшасы арқылы 1 теңгеге кофе сатып алды. Осылайша алаңға жиналған жұртшылық классикалық музыка жауһарларын тыңдап, кофе ішіп көңіл күйлерін көтерді. Өзінің мерейтойына орай банк әлеуметтік, мәдени және басқа да іс шараларды іске асыруға бағыт алған. Ондай істің бірі 100 игі іс акциясын іске қосты. Осындай бастаманың бірі сүйікті қаламызда жаз музыкасы атты ашық аспан астында өткізетін концерттер. Өткен жылы ондай концерт Алматы қаласында өтті. Ал енді мына жылы 4 қалада өтеді. Осылайша биыл Ақтөбеде бастау алған ашық аспан астында классикалық музыка кештері енді Алматы, Семей және Ақтау қалаларында жалғасын табады. Кәмшат Қопаева, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы.